Ақтөбеде бірнеше күннен бері жеке тұрғын үй секторы мен саяжайларда көгілдір отынның қысымы төмендеп кеткен. Сондықтан жылудың қызуы жоқ дейді тұрғындар. Қатты аязда тоңып отырмыз деген олар редакциямызға шағымданды. Жағдайды тілшіміз Бақыт Рахметова біліп келді. Соң кезер Ақтөбеде Москва, ГМЗ аудандары мен Товарный дом, Ақтөп Селмаш, Баубақ шажымдарда көгілдір отынның қысымы күрт төмендеп кеткен. Қаған аязда жылусыз тоңып отырмыз дейді тұрғындар. Осы моментте газ керек болып тұр. Қазың қысымы көбейу керек болып тұр. Үйлерімізде суық, балдарымыз ауырлатыр, менің өзі үшін емерен бар, витрянк шығы батыр, газ деген абсолютно жоқ. Адам киіммен, көрпеммен отыр, барып көрігілі болады. Жауапты мекемедегілер жасырмайды, көгілдір отынның сапасында мін жоқ, тек шығын көбейді дейді. Қазір пиковый вообще бұндай расход пагорды Ақтөбе болып қалған. 360 мың часовой расходтың үстіне шығып кеттік. Газдың расходы көп, сондықтан давление ола о жерлерде азайып атқаны рас. Бірақ давление азайғанда біздің Қазтрансгаз аймақтың сетінде ешқандай проблема жоқ. Күн салқындағанын бе бізге заявка көптеп күніге 40-50 деп түсіп жатыр. Әрине бәріне шығып сол давлениелерді өлшеп сол жұмыстар жүріп жатыр. Газ шаруашылығындағылар бұл жағдайды ауа райының қолайсыздығымен байланыстырады. Сонымен қатар жақын арада ГМЗ ауданында желіде үлкен апат болған. Айтуларынша 1-2 күнде жағдай қалыпқа келеді. Бақыт Рахметова, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден.